Қайырлы күн, қымбатты телекөрермен, Атырау телеарнасының тікелей эфирінде онлайн емхана бағдарламасы. Бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбы нүктелі массаж несімен пайдалы. Алдымен студия қонағымен таныспас бұрын, экранға назар аударайық, жалпы тұрғындардың осы нүктелі массажға көз қарасы қалай екен, бірге блиц сауалнаманы бірге тамашалайық. Нүктелі массаждың екен білеміз, массаж алып көрдіңіз ба, көз қарасыңыз қалай жалпы? Нүктелі массажды білемін, иә. Өйткені немерем массаж алады да, осы реабилитационныйға барып. Содан білемін. Денсаулыққа өте пайдалы. Өзіңіз алдыңызды? Мен өзім алып көрген жоқпын. Бірақ немерем алады. Түшіне массаж. Жоқ. Спалардан болмаса, былай нүктелі деген жоқ. Жоқ, өзім жасап көрген жоқпын, бірақ білем нүктелі массаж жайлы. Мен нүктелі массаж жасап көрген жоқпын, інілерім, бірақ інілерім мен сіңілдерімде болды, жасап көрді олар. Өзім жалпы алып көрген жоқпын, бірақ жолдасым, баламын жолдасым өз жасайды, кішкентайымда өзі массаж жасайды. Массаж алып көрдім, жақында санаторияда болдым, массаж салды. Иә, алып көрдім. Өзіңізге? Ұнады ма, қалай пайдасын бересіз бе? Жақсы, ұнады, расслабляюще. Балаңызға алдыңыз ба массаж? Иә, кішкентай кезінен бастап алдым. Қандай массаж түрін алдыңыз? Балаға остеопатиялық массаж алдық, вальгусқа қарсы. Сосын кішкентай 3 айында, 6 айында және де 1 жасында алатын массаж түрлерін алдық, баланың тез дамуына байланысты. Көріп тұрғандарыңыздай, атыраулықтарда нүктелі массаж туралы ақпарат аз. Ендеше біз тақырыпты кеңінен ашып өрбіту үшін студиямызға нүктелі массаж маманы Романов Тоқтамұрат мырзаны шақырып отырмыз. Студиямызға қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе? Алғашқы сауалым, нүктелі массаж дегеніміз не? Оны қандай мақсатта қолданамыз, негізгі әдістері мен принциптері туралы кеңінен айтсақ? Нүктелі массаж мен жалпы массаждың үлкен айырмашылығы бар. Нүктелі массаж бұл негізінде кішкене басқа емдеу қабілеті бар. Ол нүктелі массаж шығады негізінде восточный медицинада сю деген терапия бар. То есть, значит, негізінде бұл сол точкаларға нүкте басатын жерлерге біз ине қоямыз. Енді ине аламайтқандар, қабылдамайтқандар, кіші балдар, құтай балдар олар, значит, точно массаж істеуге болады. Бірақ сол нүктелерді негізінде восточный медицинадан шығады. Қытайдан, Вьетнамдан, Жапониядан шыққан медицина бұл. Ол, значит, тарихы үлкен. Айтпай қояйық, кейін айтармын. Бірақ негізінде нүктелі массаж иглотерапия, женсу терапиядан шығады. Бұл емдеу, профилактика қабілеті бар. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейік, егерде дәрігер маманға қояр сауалдарыңыз болса, төменде көрсетілген 871-22-95-68-26 нөміріне, немесе 875-430-59-50 WhatsApp нөміріне сауалдарыңызды жолдауға болады. Енді жаңа тарихына қысқаша тоқталып жаттыңыз ғой, енді жалпылама осы нүктелі массаждың шығу тарихы қандай, кеңірек тоқталсақ. Бұл негізінде тереңі баяғыда біздің ғасырда 1000 жыл бұрын, даже 3000 жыл бұрын қолданған. Ол кезде дәрмен жоқ. Сол кезде именно сол нүктемен, нүктеге ине қойып, нүктемен саусаққан басып емдеген өзіне көмектескен ғой енді. Баяғы емшілер, тәуіптер, Қытайдағы сол емшілер қолданған. Негізінде бұл шын айтып кетейін бір ауыз сөз. Бұл шығыс медицина ғой. Шығыс медицина мен Европа медицинасы бар. Екеуін үлкен айырмашылығы бар. Бұл восточный медицина көз қарасы басқа, чем Европаға қарағанда. Енді біз Қазақстан болғанда кейін, Евразиядамыз ғой. Бір шетіміз Европада, бір шетіміз Азияда болғанда кейін, біз көбінесе Европаға медицина не қалдық. Енді бірақ мына осы 50 жыл болдым, 60 жыл болдым, осы восточный медицинаға бет бұрып, восточный медицинаны қолданып жүрміз. Жаңа ерекшеліктерін айтып жаттыңыз ғой, жалпы басқа массаж түрлерінен тағы қандай ерекшеліктері бар? Енді общий массаж, әшейін расслабляющий массаж, мышцах істейді, жалпы істейді. Нүктелі массаж тек қана өзінің точкалары бар,
нүктелер бар, сол тек қана сол басу керек, 1 минут, 2 минут басу керек. Или қолмен, или мысалы бір дәнді алып, бидай дәні ма, любой арпа дәні ма алып басу керек, мысалы точкалар бар. Сол жерге басу, сүйдем деледі мысалы. Бұл тек қана общий массаж басқаша, расслабляющий массаж, укрепляющий, бұл тек қана емдеу и профилактика мақсат қолданады. Емдеу мақсатында қолданылады да. Мысалға, қарап тұрса, қолымызды алатын болсақ, бұл қолда қандай нүктелер бар, және қандай ауруларға ем? Көрсетесіз сіз мысалы? Көрсетемін, менің мынаша бір ауыз айтып кетейін, түсіну үшін. Вот, енді бұл жерде восточный медицина деп айтқанымыз шығыс медицинасы. Вот, адам денесімен, табиғатпен байланысты ғой. Сашын, адам жасына қарайды. Қайымсаш, қазір күз ғой. Вақтына, күз вақтына қарайды. Мысалы, қазір түс болды ғой, түс қайда, шалқай түс. Сол уақытқа қарайды. Түсіңіз ғой, сөйтіп гармония болу керек. Бұл жерде бәрі-бірін сәйкес келу керек. Мысалы, мына адамда қуат деген дейді. Қуат, қазақша қуат дейді, орыста энергия дейді, Индия прана дейді, Қытай чи дейді. Сол қуат адам денесінде бар. Денесінде бар. Ол, мысалы, қатып қалған зат емес, ол жүреді денеде. Вот машина жүргенде ол, мысалы, жүреді. Жүргенде қалай болса солай емес, өзінің жолдары бар. 12 жол бар, 12 жол, жүрек жол бар, өкпе жол бар, бауыр жол бар. Сол, значит, 12 жол бар, әр жолда 2 сағат жүреді. Мысалы, өкпе жолында 2 сағат жүреді. Одан кейін, мысалы, толстокишечник жолында түседі, сөйтіп жүреді де, 24 сағаттан қайтадан басталады. Сөйтіп, ана энергия жүре береді, қуат біздің денемізде жүреді. Сашын, қай неде, мысалы, жүрек жолында 2 сағат жүре керек. Егер де ол жерден көбірек жүріп қалса, 3 сағат жүрсе, уже ана қызып кетеді. Сол жол қызып кетеді. Сол кезде мысалы гипертония деген ауру пайда болады, жүрек ауру пайда болады. Енді мысалы үшін сол энергия қуат бауыр жолына түскен кезде тоже 2 сағат болу керек. Егер де одан көп асып кетсе, 2,5 сағат жүріп қалса, уже ол жерде тоже энергия көп қуат жиналып қалады да, уже бағана сары ауру дейді, гепатит сондай аурулар пайда болады. Или, например, бүйрек жолында түсіп қалатын болса энергия, сол кезде 2 сағаттан төмен 1,5 сағат жүріп қалса, уже ана канал, бағана бүйрек жолы суық асып кетеді. Ыстық емес суығы, значит, уже мына пилнефрит деген ауру бар, бүйрек ауру бар, женский аурулар бар, олар постоянно жаурағыш. То есть, бұл жерде ыстық суық болу керек. Егер де бағана энергия қуат бір жолда 2 сағат өтсе нормально уже. 2 сағаттан көп жүрсе бойына қызып кетеді, ыстық асып кетеді. Аз жүрсе суық болып кетеді. Сонда ше бағана ыстық суықты біздің атабамызда да бар, ыстық суық деген зат бар. Сол ыстық суық бір-біріне тең болу керек. Значит, то есть 2 сағат та ана 2 сағатта мына 2 сағат энергия жүрек каналында, бауыр каналында, бүйрек каналында сөйтіп 2 сағат болу керек. Сол ыстық суықты біз регуляция қолымыз керек. Точканы басып, сумен, значит, нүктелерді басып, иіне қойып, сол энергия реттеу основасы. Мысалы, түсінікті, қолымызды алатын болсақ, осы біздің әрбір саусақтарымызда нүкте бар, иә? Нүкте бар. Естуімше, мына сұқ саусақ, ортаңғы саусақ осы нүктелер арқылы бас ауруынан айығуға болады дейді. Бұл рас па? Рас, енді бұл шығыс медицинада түрлері бар ғой. Ең көп дамыған, значит, корпоральный дейді, денеге ине қою. Одан кейін, значит, аурикула терапия дейді. Одан, значит, бағана восточный медицинаның бір несі құлақпен. Құлақта нүктелер бар. Или, мысалы, суржок деген терапия бар. Суржок тек қана алақанмен табандай. Вот мына алақан сурок дегенді алайық, мысалы ол әсіресе кіші балдарды қолданады. Мына мысалы алақан. Так, осы алақанымызда бәр органдар бар. Мысалы мына бас. Мына екі аяқ. Екі қол, мына екі аяқ. Түсіндіңіз ғой да? Вот сол жерде мына жерде жүрек, өкпе, сол точкаларды басып емдеу. Мысалы бас ауыратын адам болса, значит, мына жерде нелер бар мына? Мына мысалы мұрын, мына екі көз, мына ауыз ас тіс мысалы олар басып емдеуге болады. Бас ауыратын болса, желке ауыратын болса, мысалы қолдауға болады, или басу керек мына. Сонда бас қояды. Осы жоқ терапия. Табанда сондай точкалар бар. Өзім де негізі жалпы байқап көргем. Басым ауырған кезде осы саусақтарымды басып отырып жеңіл массаж жасап жасаймын ғой. Сонда ауырғаны қояды шынымен. Ал енді
жаңағы осы жалпы адамдардың, біздің әсіресе Атырау тұрғындарының осы массажға көз қарасы қалай? Сіздің өзіңіздің мысалға науқастарың сізге келген кезде емделу процесінде жақсы жетістікке жеткен, жақсы емделген осы келген әрбір ауруына байланысты. Болды ма? Рахмет сұрағыңызға. Өте жақсы сұрақ. Мен Атырауда келіп жұмыс істеген, мұжын 7 жыл болды, келіп жұмыс істеп қайтан ораламын. Бірақ бұл жерде онша дамыған деп айта алмаймын. Европаға жақын болғаннан ба, онша дамыған жоқ бұл жерде. Өзімше әрекет қыламын. Точный массаж, иглотерапия, ине қоямын, бірақ онда дамып деп айта алмаймын мен. Көп білінкіремейді халық. Көп білінкіремейді, иә. Негізі пайдасы өте жақсы әсер етеді, иә, пайдасы көп. Пайдасы көп. Өзім оқығаным бойынша тіпті кішкентай жаңа сәбилерде қызу көтерілген кезде мына білектен тұсынан шынтаққа дейін жеңіл уқалау керек екен, иә. Сол кезде де бір 5 минуттай жасайтын болса, уқалап қызуды түсіруге болады дейді. Тағы да осындай бір кеңестеріңіз бар ма? Мысалға бізде көп білінкіремейді ғой, әсіресе жас аналар, соларға бала жөтелген кезде немесе жаңағыдай бір аурулары ОРВИ-мен ауырған кездерде қолданатын сондай әдістер бар ма, көрсетіп жіберсеңіз? Қай жерге қандай массаж жасау керек? Мысалы үшін қазір мына күз басталды. Күз басталған кезде уже респираторлық ауру дейді, тамақ ауру, жөтел ауру шығады. Сол кезде мысалы үшін қызуы болады, бала жөтеледі, мұрнынан ағады. Нүктелер бар. Енді оның үшін мынандай ручка кештесі. Ручка болса, бірақ паста таусылған ручкамен де емдеуге болады. Енді нүктелі массаж дейсіз ғой, қолмен басса да болады. Негізінде мынандай ручкамен точкалар бар. Басса тез бала жазылады. Например, да? И жаққа созылмайды. Иммунитеті оянады мысалы үшін. Мысалы, тамақ ауырса, тамағы қызарады. Тамақ ауырса, мысалы үшін мына қараңыз, мына кешіресіз, қолыңыз бересіз бе? Мына қараңыз. Мына сужоктан бастайық. Мына бас, мына мұрын, мына тамақ. Жерде мысалы үшін тамақ ауыратын болса, кешесі мына жерде нүктен бассам, ой дейді, например, да? Сол жерде уже дене сізге белгі береді. Басып басам, мысалы үшін тамақ ауырса, ой дейді да? Бас көрінші сол жерде? Бір минут, екі минут ауырмаса белгі бермейді. Тамақ ауыратын болса, сразу ой деп шығады. Ауырған жерді табамыз, басамыз. Бір минут, екі минут басамыз. Тамақтың мысалы, так? Екі точканы табу керек. Мұрын ағатын болса, мына завиток, мына жерде, мына жерде. Ой, мұрыны бір минут, үш минут басасыз, мұрыны тоқтайды. Құлақ болса, құлақ ағады дейді, құлақ ағады дейді, мысалы, ой, мына екі құлақтың точкалары бар. Түсіндіңіз ғой, да? Осыны үй жағдайында жасауға болады ма? Болады. Күніне қанша минут жасау керек? Күніне үш рет жасаса болады, бір минуттен. Әр нүктен бір минуттен. Кішкентай балаларға да жасауға болады. Қызық әрине, жалпы осы шығыс медицинасы дамыған енді, оны бірақ біздің жаңа тұрғындар білмегендіктен, пайдасын көп білмегендіктен оны іске асырмайды, жасамайды. Негізінде қарап отырсақ, жаңағыдай дәрі-дәрмектерге сүйенгенше, бала ауырған кезде, тамақ ауырғанда жаңа осы массаждар жасауса, мүмкін емделер ме еді, иә? Иә. Ал бұл емді кез келген адам қолдана ала ма? Бұны негізінде кез келген адам қолданады, бірақ білу керек те, қай точкан басу керек. Оның үшін консультация алу керек, или хотя бы интернет кіріп көру керек. Әр адам кейбір нүктелі қарамағасы болады, жетелі ауруды қозы жіберу мүмкін. Соның үшін интернеттен ба, или маманнан ба, келіп кеңес алып кеткен дұрыс деп ойлаймын. Бірақ мамашылар қолданса болады үйде баласына, ішем дәрішкенше, сол нүктен басса. Ал нүктелі массаж жасау кезінде осы қандай да бір өзгерістер байқала ма? Мысалға, қарсы көрсетілімдер жаңағыдай, қандай жағдайда қолдануға болмайды? Мен, мысалы, 94 жылдан бері, уже 20 жыл болды, 30 жыл болды, ине осында шығыс медицина айналысам. Ешқандай қарама-қарсылық жоқ, мен тек қана онкология ауруларына қоймаймын, ине мен точный массажды. И жүкті әйелдер қоймаймын. Бірақ кейбір мамандар бар, өздері гинеколог болып, сондай немен айналысады, ине қоюмен. Олар екі қабат әйелдерге де қояды. Мен бірақ екі қабат әйелдерге қоймаймын, и онкология ауруларға қоймаймын, қоздырып жіберуі мүмкін. А так любой ауруға қолданса болады. Туылғаннан бастап, қартайғанша. Қазір бізге WhatsApp желісі арқылы сұрақтар келіп тұр екен көрермендерден. Сәлеметсіз бе, менің мынадай сұрағым бар, нүктелі массаж арқылы майтабаннан құтылуға бола ма дейді? Майтабаннан тек қана, значит, майтабаннан
бұжеде комплексны болған жақсы, комплексны. Майтабанға точный массаж да бар, табанда точкалар бар. Он начин интернет кара интернет кирп куругу болот бир. Одан кейін начин майтабанға желательно үйде квартира болса домда на не койп койу керек, анда жол кішкене дорожка, анда гравий койп, ана балан жамай жүру керек. Ай батинкесін шешіп басу керек, анда күнде екі үш күнде сол жүру керек. Вот или өзінің үйі болатын болса да көшеде прям жол жасап қою керек, анда бала жамай жүру керек. Полда емес, именно со ана гравий ма, не ма, анда бату керек таяққа. Сонда аяқ батқан кезде сол нүктелер бар, сол нүктелер әсер береді, бала уже майтабан уже не алады бит. Жалпақ майтап. Неше курс қанша уақыт қабылдау керек? Ол жүре беру керек оны. Өмір почти как вот не деймін. Жазылғанша. Да, где-то бір жыл, минимум бір жыл керек қой оны, тартылғанша мышцалар. Түсінікті, тағы да сұрақтар бар. Жаңа бірақ айтып кеттіңіз, аяғы ауыр келіншектерге болмайды деп, иә? Сол туралы сұраған екен, болмайды дедіңіз ғой. Мен қолданбаймын, бірақ врачтар, мамандар бар, қолданады. Спикерге сұрағым бар, енем бар, аяғын сылтып басады, жасы 60-тан асты, массаж арқылы емдеуге бола ма, жүріс-тұрысы қиындап кетті дейді. Енді бұл жасы, мен қарағанда сөз, жасы 60-тан асқан болу керек енді. Енді оны диагноз жасау керек, диагноз. Значит, бұл жерде болуы мүмкін, тізеден болуы мүмкін, тазабедің состаттан болуы мүмкін, жамбастан, или белден болуы керек. Болуы мүмкін. Үш себеп, бала, үш себеп адамды баяғы жүруіне әсер береді, сонымен значит, қиналады, ауырады, айтып, бұлай әрең-әрең жүреді, сон үшін анықтау керек. Не себеп? Дізе ма, жамбас па, или бел ма, осы үшеуін, біреуін анықтап, кейін уже анықтағаннан кейін уже бағана үмтөлі массаж, или иглотерапия алуға болады. Мен үлкен кісі болғаннан кейін, лучше, конечно, ине алған жақсы. Ол қаншалықты қабылдаған кезде ауырсыну сезімдері бола ма екен? Ауырған кезде, ине қабылдаған кезде ауырмайды нүктелері. Ну, жак комплекс алған жақсы, не только иглотерапия. Кинезотерапия дейді алу керек, например, общий массаж алу керек. Кейін, значит, қатты болевой синдром болатын болса, білегі дәрішкенде жақсы, коротким курсом. Нүктелі массаж жасау кезінде бір арнайы құралдар, немесе қосымша заттар қолданыла ма? Нүктелі массажда тек қана қол, и, мысалы, мына меніңкі айтым, мына паса біткен ручка, чем қол басқанша мына нүкте басқан кезде более эффект жақсы болады. Даже егер не атын болса, анда шпилька болады, невидимки де, қыздар шашынан қыстырады ғой. Не бұтырады, тұнбай тұрады. Сонымен басса болады. Сол осы жерде бір нүкте бар ғой, бұл қандай ауру? Иә, хегу деген точка, точкасы заболевание дейді, хегу деген көп нелерге пайдасы бар мына. Қандай, именно қандай аурулар? Ну, как вспомогательный бұл енді. Как вспомогательный, по-моему. Ну, бірақ точкасы заболевание дейді, любой ауру қолдануға болады почти что. Как вспомогательно. Құрметті көрермендер, мінекей біз білмейтін ақпараттар көп екен әсіресе, осы нүктелер, қай жерде қандай нүктелер орналасқанын білсе, тіпті дәрігерге шаба берудің қажеті де жоқ сияқты. Үй жағдайында әрбір мама, жаңа аналар, жас аналар біліп алса, өзі баласына ем-домын жасай береді. Нүктелі, бұл бірақ осы әдісті үйден жасауға болады дедіңіз ғой, иә? Болады, деп болмайды. Ал бұл нүктелі массажды үйрену үшін қанша уақыт кетеді? Қазір бізде жалпы Атырауда нүктелі массажды оқитындар, жаңағыдай бар ма? Үйренушілер қатары, қызығатындар? Мен ондайды байқамаппын. Дәрі көп сенеді дәріге. Нүктелі массажға, иглотерапияға, шөппен емдеуге, кинотерапияға ондай. Нетрадиционный емге, вообще Атырауда халықтары жамандау емес, просто мен байқап тұрмын. Несі жоқ. Мынау дәрі берсе, система алса, компенсация қойса, пәленбай ақша жұмсаса, жоқ деп шығады. Хотя бұл уақытынша. Жалпы бұл мамандықты игеруге қанша уақыт кетеді? Мен енді 6 ай оқыдым специализация. Кез келген адам жасай алмайды, арнайы дайындықтан өту керек. Жоқ, точный массаж, бірақ өзінің баласын жасауға болады, а бірақ маман болу үшін жұмыс істеу үшін оқу керек оны. А өзінің мысалы өзіне первая помощь оказа, өзінің мысалы көмек көрсету үшін баласына, или мысалы күйеуіне көрсету үшін интернет қарап, интернет қазір бәрінесі бар ғой. Қазіргі кезде ауқымды мәселелердің бірі
қан қысымының тұрақсыздығы, қан айналымының жүйесінің дұрыс еместігі, қан қысымы жоғары болады, кейбір адамдарда төмен болады. Осы нүктелі массаждың қай жерін қозғау арқылы осы қысымдарды қалыпқа келтіруге болады? Көрсете аласыз ба? Көрсете аламын. Енді мына жерде мен сізге айтайын, қан қысымы неге жоғарылайды? Оны енді не только нүкте, қан қысымын емдеу үшін ең алдымен диетадан бастау керек, диета. То есть, значит, бағана тұзды тамақ аз жеу керек, майлы тамақ жесе жесін, бірақ тұзды тамақ аз жеу керек. Вот. Режим питания болу керек, диетадан бастау керек, бірінші, диетадан бастау керек. Одан кейін нүктелер бар, нүкте. Енді ол нүкте баста болады. Баста, мойында болады, қолда болады. Қолда мысалы болатын болса, оның мойнын мына жерде басып кетпеуі керек. Или басу керек, или ұқалу керек. Мойынды, мысалы, мынаның арқасында екі точка бар мына. Мына сүйектің артында фенчи деген точкасын басу керек. Мына давление түсіреді обязательно. Так. Кейін, значит, мына мынау мышцаны былай не қылу керек. Мына көрдің бе мына? Бір минут қатты-қатты ұқалу керек. Мына тоже давление түсіреді. Түсіреді, да? Иә, давление түсіреді. Мына екі артында екі точка бар, мынаны түсіреді. Мынаның бетінде болу керек. Нақты мысалы мойынды ұқалу керек. Ұқалап неған кезде қан қысым төмен түседі. Ал қан қысымы керісінше төмен адамдарға не жасау керек? Енді ол тоже диетадан бастау керек. Күшті тамақ жеу керек. Мысалы қазақта бар ғой, мысалы ыстық суық тамақ деген бар. Мысалы ет жеу керек, майлы тамақ жеу керек. Кофе ішіп тұру керек. Тоже точкалар бар ғой. Мысалы мына точкалардың өзі әгер давление төмен болатын болса, көтереді. Жоғары болса, төмендейді. Түсіндіңіз ғой да? Вот мына точкалардың бәрі қалап, құлақта мысалы мына құлақ болса, тұрғанда қан айналым жақсы болады. Тағы бір сұрағым. Жаңағы қазіргі кезде балалардың сөйлеу тілі дұрыс дамымайды, иә? Кеш шығады тілі. Соған біздер логомассаж түрін қолданамыз, иә? Осы нүктелі массаждың да пайдасы бар ма? Жаңа тілі кеш шығатын балаларға артикуляциялық жаттығулармен қатар жаңағыдай бір жаттығулар бола ма нүктелі массаж? Енді арнайы ондай не жоқ точкаларға балдарға. Ол жерде, значит, тілі кеш шығады дейсіз ғой. Иә, тілі кеш шығады, немесе дұрыс сөйлей алмайды. Оны, значит, ондай арнайы нүктелер мен хабарым жоқ. Кешірсін, бар болуы мүмкін, бірақ мен 30 жылдан бері жұмыс істеймін, ондай общая укрепляющая точка ларбар, общая развивающая точка ларбар, а брак логопед, логопед сюрреалистый гурек, логопед тем не гурек. Один даже на области, область вортованда, логопед ялок, бала бахша болад, со бала бахша через поемсяка сперв, со бала бахша габеру гурек, сонда значит скидин, скайта логопед она бала мен шоколан гурек, тельный шару гурек. Сол жаңаға логомассаж түрін қолданатын білем көбіне. Ал енді жалпы осы кішкентай балаларымыз дүниеге келгеннен бастап, неше айынан бастап массаж түрлерін алуға болады? Бір ай, екі ай шайдан бастап ала берсін, зияны жоқ. Табанда точкалар бар. Анасы өзі үйден де жасай береді? Иә, мысалы үшін баланы мұрны бітеліп қалды. Мұрны бітелсе, сол жерге массаж жасау керек. Ұқалайды ма ол жерді? Басады үшін. Қанша минутқа дейін? Бір минут. Әсіресе түнде ауырған кезде мұрындары бітіп жатады, ол балалар демала алмайды. Сол кезде солай. Сол жерде бар нүкте. Екі қолда. Ұйықтай берсін бала. Сонда мұрны ашылып, жағы суы тоқтайды, иә? Керемет. И табанда да мысалы, үлкен саусақта табанда. Аяқта. Үлкен саусақ басу керек. Биде басып, бидейдің арқалы басып, бұрын ашылады. Ал жаңадай жасы келген үлкен ата әжелерімізге көбіне әрбір аурудың алдын алу үшін қандай массаж түрлерін жасауға кеңес бересіз? Енді үлкен кісілерге не дейді, дұрыс тамақтану, дұрыс тамақтану. Дұрыс ой. Дұрыс ой. Связь космоспен, Алламен. Дұрыс қимыл. И бағана точкалар, нүктелер басып. Мысалы үшін менде өзім Тараздан келдім. Бар, апаларым бар, үлкен кісілер бар менің де. Жылына екі рет алады, ауырмайды. Бірақ жылына екі рет для профилактики менің иглотерапия алады. Нүктелі точкаларға ине қоямын,
Для профилактики. 90 кегендер бар, 95 кегендер бар, ормайт. Бірақ алады. Жылына екрет. Көкте, да, алдын алу үшін. Көктемде точка долгарите бар. Сон нүктелерді ине қоям. Керемет, айта берсек жалпы ақпарат көп, я, негізі. Сізге қоятын сұрағым негізі көп болып тұр, бірақ бізде эфир уақыты шектеулі. Сондықтан да 30 минутқа бүкіл сұхбатымызда, сұрағымызда сыймайтын болғандықтан, қазір біз енді дәл қазір сізден сұрарым, жалпы осы Атырау халқына, тұрғындарға өзіңіздің кеңесіңіз, денсаулық жайында өзіңіздің профилактикаңызда қолданылатын кеңесіңіз болса, нүктелі массажға қатысы. Енді, значит, бана дұрыс айтымын, значит, ең алдымен дұрыс тамақтану. Башында, енді мен диплом бойынша бала дәрігермін ғой. Сашын өзі бала тамақ жей бастайды 6 айдан кейін, 7 айдан кейін, бір жасты. Кейінде мен сұраймын, не тамақ бересің? Біз жеген тамақ берем дейді. Негізінде 4 жасқа дейін балаға бөлек тамақ істеу керек. Ыдыс табағы бөлек болу керек. Жасын біз ет жейміз. Ол ет жемеу керек. Қазып қоямыз. 6 айлық, 7 айлық бала қалай қазып бересің. Дұрыс па? 4 жасқа дейін балаға бөлек тамақ істеу керек. Мен байқаймын, значит, диета отыру керек та, бөлек тамақ істеу керек. Потому что өзің түсінесің ғой енді. Содан бастау керек, диетадан бастау керек, бөлек тамақ жеп, пауза ұстау керек. Ә десе мә, ә десе мә. Мысалы үшін қазақ семьяларда кемпір шалдар бар, мен өзімді не берем бар. Бұл еркелетеді не берлерін. Тойға барады, бір жаққа барады, жиынға барады, қалта кәмпит салады, келеді баланы. Жүгіріп, мә дейді кәмпит береді, жақсы көріп. Ал бұл кәмпит, например, тез сіңеді, глюкоза. Түсті ма, уже ауыздан басып сіңеді, мынақта мида, центрогола да бар. Оны бітеп қояды. Тәттіден тыю керек. Жауап тастайды, кейін балам қарын ештеңке жоқ. Бірақ қарнаш, бірақ сигнал келмейді. Сигнал келмегеннен кейін бала тамақ жемейді. Ештеңке жоқ, бірақ мынақта сын забит. Сол үшін диетадан бастау керек. Бағана енді балдарды бәрін жақсы көреміз, бірақ мына сағат бойынша жеу керек. Тәттіні аз жеу керек. Диета осының. Бала нүктелері бар, басыпан табандары, нелер. Ине қоятын жерлерге, мына ине қоятын жерлерге. Үй жағдайында. Бидай жасырып қой, скотчпен. Басып беруесің, балаларға айтып қою керек. Үлкендерді үйіне қоймаса, точка басып отырсың. Рахмет, Тоқтамұрат мырза. Біраз ақпараттар бердіңіз. Студиямызға келіп, өзіңіздің кеңесіңізбен бөлісіп жатқаныңызға көп-көп алғысымды білдіремін. Рахмет сізге. Құрметті көрермен, бізге берілген эфир уақыты аяқталды. Бүгін бізде қонақта болған нүктелі массаж маманы Романов Тоқтамұрат болатын. Ал біз сіздермен келесі аптаға дейін қоштасамыз. Сау болыңыздар.